Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер, жас достар! Жаратылыстану ғылымдары туралы тереңірек меңгеруге тамаша мүмкіндік болып тұр. Иә, біздің ғаламшарымыздың әлемде пайда болғаннан бастап, табиғи үдерістер мен құбылыстардың таңғажайыптары туралы білгіңіз келсе, Егер сіз ұлы географиялық ашылулар, әлемдік өркениет, дүниежүзі елдерінің даму ерекшеліктерін білгіңіз келсе, Ғажайып нәрсе химия, тұңғиық сыры сан алуан, жоғалып бір зат зым-зия, жаңалап бірі жаралған. Тұңғиық сырына үңілгің келсе, Адамзат баласы ежелгі уақыттан бастап табиғатты басқарудың, ұзақ өмір сүрудің, байлық пен молшылыққа жетудің негізгі жолдарын химия ғылымымен байланыстырған. Химия туралы қызықты фактілерді және оның адам өмірінде қаншалықты пайдалы екенін білгіңіз келсе, Біз табиғаттың өзін қайта түлететін ұрпақпыз. Яғни тіршіліктің қырын сырын білгіңіз келсе, Адам табиғаттың төрешісі, әміршісі, падишасы. Бізден кейінгі ұрпаққа табиғатты таза күйінде сақтап, аманаттау жолдарын білгіңіз келсе, Сұрақтардың жауабын білгіңіз келсе, құпиясын ашқыңыз келсе, жаратылыстану, өмір тану, табиғаттың сырын тану атты онкүндігіміздің қонағы болуға шақырамыз.